инвестициялар және даму министрлігінің құрылыс және тұрғын үй коммуналды шаруашылық істері комитетінің төрағасы Мархабат Жайымбетовтың қатысуымен өткен кеңеске коммуналды қызметтердің, банктердің, құрылыс компанияларының басшылары қатысты. Үйлерді тұрғын үй қорының бірыңғай ақпараттық жүйесіне қосу, яғни ақылды есептегіш құралдар орнату арқылы коммуналдық төремдердің халыққа тиімді түсін қарау туралы мәселе қозғалды. Бірінші, цифрландыру мәселесіндегі ең үлкен шаруа ол мақпа есептегіш құралдарды орнату. Есептегіш құралдарды орнату болғанда, ақылды есептегіш құралдар дейміз, умный счетчик деп сөйтеді. Осыған байланысты әр семья, әр жанұя өзінің келген қаржыны қалай үнемдеп жұмсайды. Мысалы, мына қазір есептегіш құралдарын қойған кезде әсіресе жылуға, суға, светке бұрын шаршы метрмен төлейтін болса, алған жылуға қазір есептегіш құралымен төлеген кезде бұрын 10,000 теңге төлейтін жанұя қазір 5,000 теңге төлейді, бұрын 6,000 теңге төлейтін адам 3,000 теңге төлейді, сондай бір жетістіктердің бар екенін айтып отыр. Осы жиында 7-20-25 нұрлы жер өңірлерді дамыту, нұрлы жол мемлекеттік бағдарламаларының облыста жүзеге асуы туралы айтылды. Салынып жатқан үйлердің саны мен сапасына мән берілді. Ақтөбе облысы өткен 10 айдың қорытындысы бойынша елімізде тұрғын үйді пайдалануға беру жөнінен алғашқы бестікке кірді. 590 мың шаршы метр тұрғын үй салынды. Бұл өткен жылдың осы кезеңімен салыстырғанда 19,3%-ға артық көрсеткіш. Министрлік өкілдері 7-20-25 нұрлы жер бағдарламалары аясында Батыс 2-де, Нұрақтөбеде салынған баспаналарды барып көрді. Пилоттық жоба ретінде үйлерге орнатылған ортақ есептегіш құрал жұмысымен және энергия тиімділік орталығының жұмысымен танысты. Айгүл Байменова, Ғалымжан Орынов, Ақтөбе телеарнасы.